Ал былтыр облыстағы жергілікті және республикалық маңызы бар жолдарды жөндеуге 30 миллиард теңге қаражат жұмсалды. Алайда жөнделген кей тас жолдардың сапасы сын көтермейді. Мәселен, Қайрангөл-Пресновка және Ялта-Шөптігөл бағыттарындағы облыстық маңызы бар жолдарды тексеру кезінде қаржының желге ұшқандығы анықталды. Әрі жауапты компания жұмыстарды уақытылы аяқтамаған, қазіргі уақытта оларға қатысты іс сотқа жіберілді. Ал биыл облыста қандай автомобиль жолдары жөнделмек және бұл мақсатта бюджеттен қанша қаражат бөлінген? Арна тілшілері тарқатады. Солтүстік Қазақстан облысында 9000 шақырымға жуық автожол бар. Оның шамамен 2000-ы республикалық маңызы бар тас жолдары. Өңір автомобиль жолдарының ұзындығы бойынша республикада Шығыс Қазақстан және Қостанай облыстарынан кейін 3-ші орында. Былтыр облыстағы республикалық маңызы бар тас жолдар 11,3 миллиард теңгеге жөнделсе, жергілікті автомобиль жолдарын қалыпқа келтіруге 18,7 миллиард теңге қаражат бөлінді. Отремонтировано 676 километров автодорог. Былтыр 676 шақырым автожол жөнделді. Жергілікті маңыз бар автожолдардың жағдайы 65%-ға дейін жақсарды. Краснокиевка, Новоберезка жолдарының 8 шақырымы қайта қалпына келтірілді. 3324 миллион теңге сомасына 31,6 километр автожол күрделі жөндеуден өтті. Ал 12408 миллион теңге сомасына 356,6 шақырым тас жолға орташа жөндеу жасалды. Алайда тексеріс барысында былтыр жөндеуден өткен жолдардың кейбірінің сын көтермейтіндігі анықталды. Мәселен, Қайрангөл-Пресновка және Ялта-Шөптікөл бағытындағы жол учаскелеріне жауапты компания жұмысын уақытында аяқтамаған және жолдың сапасы жөнделген де анықталды. По некачественным выполненным работам в 2019 году. Тексеріс барысында жолдың сын көтермейтіндігі анықталды, және жауапты мамандар жөндеу жұмысын уақытылы аяқтай алмады. Қазір біз осы екі компанияны сотқа бердік, тексеру жұмыстары жүргізілуде. Егер кінәлері дәлелденсе, лицензияларынан айрылып, жауапсыз компания ретінде қара тізімге кіреді. Биылғы жылға да жоспар ауқымда. Бюджеттен тас жолдарды қайта қалпына келтіру үшін 40 миллиардқа жуық қаражат бөлінген. 1000 шақырымнан астам автожолдар мен елді мекендердің көшелері жөндеу көрмек. Және аудандық маңызы бар 355 шақырым жол қайта қалпына келтірілмек. Оның көп бөлігі Мағжан Жұмабаев, Тимирязев, Хабит Мүсірепов пен Қызылжар аудандарында екен. Автодороги республиканского значения у нас охват 96 километров. 12 миллиард 209 миллион теңге сомасына 96 шақырым республикалық маңызы бар автожол жөнделеді. Және 264 шақырым облыстық, 335 шақырым аудандық маңызы бар жол қайта қалпына келтіріледі. Ауыл ел бесігі және 2020 жылға арналған жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламалары бойынша елді мекендердің 355 шақырыма 8,5 миллиард теңгеге жөнделмек. Өткен жарты жылды қорытындылайтын болса, қазіргі уақытта жергілікті маңызы бар жолдарға 14,4 миллиард теңгеге жөндеу жұмыстары жасалды. Алайда оның толықтай аяқталу мерзімі қазан айының соңында дейді. Жансая Қайыпова, Орал Амренов, жаңалықтар қызметі.